Армысыздар, жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Аялым Сансызбаева, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Бір жетіде қант қайнату маусымы басталады. Ақсу қант зауыты қызылша қабылдап жатыр. Отбасы банкі, халықтық банк, 4570-лық тұрғыни жағдайын жақсартты. 500 мың адам бейтарап санатты. Алматы облысында әр 4-ші тұрғын сақтандырылмаған. Ұлттық экономикада сенімді өсу серпіні байқалады. 9 айдың қорытындысы бойынша жалпы ішкі өнім өсімі 3-4%-ға дейін көтерілген. Бұл жөнінде бүгінгі үкімет отырысында белгілі болды. Пандемия көптеген елдің экономикасына әсер етті. Соған байланысты ел аумағындағы дағдарысқа қарсы шаралар өз нәтижесін көрсетіп отыр. Ішкі өнімнің өсімі барлық салада байқалады. Өңдеу өнеркәсібі өндірісінің көлемі 5,5%-ға, ал тұрғын үй көлемі 8%-ға өсті. Яғни ағымдағы жылы тұрғын үй қоры 10 миллион шаршы метрге толықты. Соңғы 9 айда 7 негізгі макро көрсеткіштер бойынша әлеуметтік экономикалық дамудың өсуі еліміздің 5 өңірінде байқалған. Бұл қатарда Алматы облысы да бар. Сондай-ақ үкімет отырысында денсаулық сақтау, экология, кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп және білім беру салаларына қатысты ұлттық жобалар қаралып, мақұлданды. Үкімет басшысы жобалық тәсілдерді қолдана отырып, ұлттық жобаларды сапалы іске асыруды қамтамасыз етуді тапсырды. Ұлттық жобалар жалпы ұлттық басымдықтарды, ұлттық даму жоспарын және ұлттық қауіпсіздік стратегиясын іске асыру үшін әзірленді. Ұлттық жобаларда көзделген іс-шаралар мемлекет басшысының тапсырмалары мен Нұр Отан партиясы сайлауалды бағдарламасындағы міндеттерге толығымен сәйкес келеді. Ұлттық жобалардың басымдықтары міндеттері экономикалық тұрақтылығы мен оның бәсекеге қабілеттілігін әрі күшейту, халықтың өмір сүру сапасын жақсарту бойынша маңызды міндеттерді шешу. Міндеттерді іске асыру үшін ұлттық жобалар бюджет қаражат мен жеке инвестициялар есебінен басым қаржыландыру көзделген. Ақсу қант зауыты қызылша қабылдап жатыр. Енді бір жетіде қант қайнату үрдісі басталады. Ауданда 3315 гектарға тәтті түбір сепкен. Ірілі ұсақты 100 шаруашылық құрылым өнім жинап жатыр. 6 сервистік дайындау орталығы бар. Техникалық базасы жиын терінге жұмылдырылған. Ақсу қант зауыты қызылша қабылдап жатыр. Күн сайын 1000 тоннадай тәтті түбір келіп түседі. Алғашқы 10 күн ішінде зауыт аумағына 14300 тонна тәтті түбір жиналыпты. Жақын арада Сарқан, Алакөл, Ескелді аудандары шаруашылықтарынан өнім келе бастамақ. Қызылша көлемі 20 мың тоннаға жеткенде зауыт дақыл өңдеуді бастайды. Әзірге ауа райы қолайсыздық танытып тұр. Жауын шашын жиын терінге кедергі келтірді. Бас инженердің айтуынша алып кәсіпорында қан қайнату маусымына дайындық қызып тұр. Маусымалды кешенді жұмыстар жүріп жатыр. Әзірге 250 адам еңбек етуде. Іске қосылуымен олардың саны тағы 300 жұмысшымен толықпақ. Жыл сайын зауыт жауапты маусым алдында ағымдағы жөндеуден өтеді. Биыл ескі транспорттық тасымалдау жүйесі 3,5 шақырым құбыры жаңартылды. Дайын өнім цехына Германиядан арнайы құрылғы сатып алынды. Әлі Украинадан қажетті құрал жабдықтар әкелінбек. Дайындық жұмыстар жүріп жатыр. Қазандықтарды опрессовывать етіп, ТЭЦ-та қазандықтарды опрессовывать етіп, гидроиспытание жасап, прокрутка оборудованияларды осындай актеу сырлау жұмыстары жүріп жатыр. Маман тамшылығы әрине бар, енді қазір бізде сырттан Украинадан кісілер келіп жүр, 18 жылдан бастап жұмыс жасап жатыр, сол кісілер үйретіп жатыр. Биыл ақсулық диқандар 3315 гектар алқапқа қант қызылшасын септі. Қазір егіннің 30% қазылып алынған. Тәтті түбірдің өнімділігі ең бірінші тұқымға байланысты. Сондықтан мұнда шаруалар шетелдік Ардан, Егір, Виорика және Жетісулық Елдушовский сортын егіпті. Аудандық ауыл шаруашылығы бөлімі басшысының айтуынша жыл санап диқандарды қолдауға баса мән берілуде. Биыл 22 теңгеге көтерілді қант қызылшасының қабылдау бағасы. Былтырғы жылмен салыстырғанда 4 теңгеге қосылды. Субсидияға 2 теңге қосылған, былтыр 10 теңге болса, биыл 12 теңгеден қант қызылшасын өсірумен айналысатын 6 сервистік дайындау орталықтар жұмыс істейді. Оның сыртында ірі 4 шаруа қожалықтары бар. Қант қызылшасымен айналысатын техникалармен толық қамтылған. Ақсуда қант қызылшасын жинау науқаны келер айдың соңына дейін жалғасады. Биыл қызылша алқабынан 97600 тонна өнім жиналады деп күтілуде. Бұл өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 10 тоннаға артық. Әмина Құдайберген, Нәдір Хамзин, Жетісу арнасы, Ақсу ауданы.
Елімізде дизель отынның жетіспеушілігі күннен күнге қысып барады. Павлодар мұнай өңдеу зауытының жөндеу жұмысына жабылуы көлік жүргізушілерді тентіретіп жіберді. Республиканың кейбір аймағында олар жарты айдан бері машинесіне дизель таппай жүр. Кей жерлерде 1 литр дизельдің құны 300 теңгеден асып тұр. Көлігі дизельмен жүретін жүргізушілердің тарыққанына айдан асты. Солярка бензин қалдықтарынан жасалады, бірақ қазір бағасы бензиннен қымбат болып тұр. Мұнайдың үстінде отырып, жүргізушілердің бос канистрін құшақтап қалуына не себеп? Ішкі нарықты дизель отынымен қамтамасыз ету мақсатында бүгінде мұнай өнімдерін автомобиль көлігімен әкетуге тыйым салынды. Биыл сәуір айынан бастап дизельді экспорттау тоқталды. Және Атырау мұнай өңдеу зауытына жөндеу жұмыстары 2022 жылға ауыстырылды. Сондай-ақ Атырау мұнай өңдеу зауыты мен Petrokazakhstan Oil Products жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 100 мың тонна мұнай және 29 мың тонна дизель отыны жеткізілді. Одан бөлек Павлодар мұнай химия зауытына жүргізілетін жөндеу жұмысы кейінге шегеріліп, қазанның алғашқы 10 күнде аталған өнеркәсіп 30 мың тонна дизель отынын өндірді. Министрдің орынбасарының мәліметінше, биыл 1 қыркүйек пен 1 қазан аралығында Ресейден 65,7 мың тонна дизель отын жеткізілген, ал 1-10 қазан аралығында көрші елден тағы 22,2 мың тонна дизель әкелінген. Айдың басындағы қолда бар бензин қорын есепке ала отырып, ол шамамен 230 мың тонна өнім. Ішкі нарықты қамтимыз деп ойлаймын. Біздің болжам бойынша бензинді тұтыну шамамен 340 мың тоннаны құрайды. Демек, қазан айында бензин жағдай қалыпты болмақ. Бұған дейін қараша 90 айларында аталған өнім түрін экспорттауды жоспарлаған едік. Министрлік елдегі тапшылықты көре тұра позитивті сценарий оқудан жалығар емес. Олардың айтуынша, биыл елімізде дизель өндіру 2015 жылдан бері жоғары көрсеткішке жетіп 5 миллион тоннаны құраған. Ал тамыз, қыркүйек айларында аталған отын түрін тұтыну жоғары деңгейге жетіп, шамамен 520 мың тонна болған. Сандар қалай өзгерсе де, жылда егін жинау кезінде жанар жағармайдың жетпей қалуы елімізде дәстүрлі сценарий болып тұр. Әзиза Ғазезқызы, Аманжол Мұқтыбай, Нұрсұлтан. Қазір елорданың өзінде дизель отынының орташа бағасы 330 теңге. Ал сарапшы Олжас Байділдинов бағаның өсуі жалғасады деген болжам жасады. Себебі? Ресми түрде экспортқа шектеу қойылмағанымен, ішкі нарықта өзге елдермен салыстырғанда дизель бағасы анағұрлым арзан болғандықтан сыртқа заңсыз жолмен тасымалданып жатыр. Сондықтан бізде тапшылық бар. Қанша өндірсек те, көлеңкелі экспорттың жолын кеспейінше мұндай проблема ары қарайда туындай береді. Дүниежүзілік сауда ұйымының талабы бойынша 2025 жылға дейін барлық елдер энергия тасымалдаушыларды субсидиялауды тоқтату керек. Сондықтан баға ары қарай өсе береді. Соған дайын болуымыз қажет. Сулық тұрғын үй жағдайын жақсартты. Бірі баспаналы болса, екіншісі пәтерлеріне жөндеу жүргізді. Бұл мүмкіндіктерді отбасы банкінен қаржы алып, іске асырған. Жалпы үйлі болудың қандай тиімді жолдары бар, келесі сюжеттен білейік. Меруерт Кенжебаева жалғыз басты көп балалана. 5 баласы бар. 14 жыл бойы баспана тауқыметін көрген. Кейін үйлі болудың жолдарын қарастырды. Бақыт отбасы жобасымен танысты. Бастапқы жарна 10%, 20 жылға 2% бен несие алуға өтініш берді. Әрекетіне берекет. Пәтер құнының алғашқы жарнасын қалалық әкімдіктен қолдау алды. 1 миллионның сертификаты бұйырды. Ұзаққа созылмай көп балалана үйлі болды. Қазір ол 4 бөлмелі тұрғын үй иесі. Шын керек ойлаған жоқ мен қазір. Сондай неде болам деп, үй алам деп, например, ондай сезімде ештеңке болған жоқ, құр барып көре салдым. Сон барып көріп неттім, бір айдан соң айтты, маған ответін айтамыз деді, сапшыны кеп тұр маған, вам одобрены деп, мә, қуандық балаларымыз бәріміз, үлкен ұлымды жылады, 14 жаста ғой. 54 мыңды ай сайын төлеп отырмын, енді қорықпайын біреуге беріп атырмын деп, енді сөрін өз үйім болған соң төлеп атырмын ғой. Қажды баламда өзінің бөлмесі бар. Енді кен жақсы, ұнайды өзімізге. Елімізде қазір баспаналы болудың жолдары көп. Бірі әлеуметтік жағдайға байланысты кезекке тұру арқылы, яғни арендалық баспананы місе тұтады. Енді бір тобы төмендетілген пайызбен кредиттік тұрғын үйлер алуға тырысады. Дені мұратын отбасы банк арқылы жүзеге асырады. Тұрғындарға қолжетімді әрі тиімді мемлекеттік жобалар бар. Мәселен,
Көп балалымен жалғыз басты аналар үшін 2-10-20 бақытты отбасы. Мемлекеттік бюджетті қызметкерлер үшін 5-10-20 шаңырақ жобасы. Әскерилер үшін әскери баспана, қыз келіншектерге арналған омай жобасы да бар. Бұл бағдарлама биыл іске асты. Тұрғын үй құнының 15% қолыңызда болуы тиіс. 25 жылға 12% беріледі. Осы жобамен облыстағы 18 тұрғын баспаналы болды. Мысалы, сіздің басыңызда баспана болса да, сіз тағы да бұл Умай бағдарламасы бойынша несие рәсімдесеңіз болады. Ол үшін сіздің отбасыңыздың жалақысы 320 мың теңгеден аспау керек. Несие 25 жылға дейін рәсімделінеді. Банкте балалар үшін арнау депозиті де бар. Кәмелетке толғанша қаражат жинасаңыз, табысын растамай-ақ төменгі пайызбен үй алуға мүмкіндік бар. Жалпы отбасы банкі еліміздегі жалғыз мемлекеттік қаржылық ұйым. Депозит салымшылары күннен күнге көбеюде. Бір ғана Алматы облысында олардың саны 100 мыңға жуықтаған. Айта кетейік, банктың тұрақты тұтынушыларына жыл сайын мемлекеттік сыйақы төленеді. 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Мәселен, бір жылда шотыңызды 200 айлық есептік көрсеткішке толтырсаңыз, яғни 583.400 теңгеге толтырсаңыз, сізге үкіметтен 116.680 теңге беріледі. Биыл 516 жетісулық отбасы шаңырақ, 137 түтін бақытты отбасы жобасымен үйлі болды. Мамандардың айтуынша, қазір аталған бағдарламаларға өтініш қабылдау тоқтатылды. Келесі жылы қолжетімді баспана алу бойынша тағы да жаңалықтар күтілуде. Жалпы өңірде тұрғын үйлер құрылысы қарқынды, республикада көш басында. Бір ғана Талдықорғанда осы жылы 300-ден аса үй халық игілігіне берілді. Бұл жұмыс әлі де жалғаспақ. Қазір осы 6-шы, 7-шы, 8-шы шағын аудандарында коммерциялық тұрғын үйлер бар, жеке кәсіпкерлік үйлер бар. Енді оның бәрі санаты өте көп. 22 жылы 132 пәтер коттедж қалашығында 9-шы шағын ауданында 1292 пәтер бұйырса қолданысқа берсек пе деген жоспарымыз да бар. Елімізде бүгіннен бастап отбасы банктегі ипотека қызметі қол жетімді болмақ. Жылжымайтын мүлікті сатып алу мен сатуға арналған маркетплейс іске қосылды. Баспана маркет деп аталады. Енді халық жиі банкке сабылмайды. Үйден шықпай-ақ бизнес кеңесімен байланысу арқылы тұрғын үй таңдап, мемлекеттік бағдарламаларға қатысуға және екінші нарықтағы баспананы алуға өтінім бере алады. Мадина Берікқызы, Жайық Құрманбаев, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы көпсалалы ауруханада енді колопрактологиялық ауруларға ота жасайды. Кеше ғана бөлімше ашылған, бүгін алғаш рет операция жасалды. Ол үшін Алматыдан білікті маман профессор Марат Абдулаевты арнайы шақыртыпты. Ол өз кезегінде білген түйгенін талдықорғандық дәрігерлермен бөлісіп, шеберлік сабағын өткізді. Айта өтсек, әлемде жыл сайын 600 мың тоқішектің қатерлі ісігі анықталады. Тең жартысы өлім құшады. Сондықтан аурудың алдын алып, уақытылы ем алған абзал. Жетісулықтар енді мегаполистерге бармай-ақ, облыс орталығынан толыққанды емделе алады. Ол үшін бұл бөлімшеде бар жағдай жасалған, жаңа құрылғылармен жабдықталған. МРТ, КТ, ОДЗ секілді аппараттар көмегімен тексерістен өтуге болады. Бізде қазір шеберлік сағаты өтті. Біз біліктілігімізді арттырып жатырмыз. Осылайша өзімізге тәжірибе жинадық. Бірінші ота сәтті өтті. Қансыз жасайтын ота. Бұл әдіс бізде жиі қолданылады. Ота 30-40 минут ішінде жасалады. Мен ойлаймын, мұндай оталар енді біздің ауруханада еш қиындықсыз өтеді. Айта кетейік, колопрактологиялық аурулар тұрғындар арасында жиі кездеседі. Бірақ көп тұрғындар ауруын айтып келе бермейді. Алматы облысында әр төртінші тұрғын сақтандырылмаған. Жергілікті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры қызметкерлерінің есебі бойынша мұндай адамдардың саны 500 мың. Яғни олар міндетті жарнаны төлемейді. Талдықорғандық Жанат Оспанов көлік жүргізушісі. Қолма-қол ақшалады. Былайша айтқанда келісім шартсыз жұмыс істейді. Сондықтан әлеуметтік төлемдері түспейді. Оның ішінде медициналық сақтандыру жарнасы да бар. Негізінде өзіме жұмыс жасаймын. Ешқандай медицина әлі қаралған жоқпын. Соңғы рет 89 жылы қаралдым мен Кемеровскіда. Одан бері әлі дәрігерге барған да жоқпын, кірген де жоқпын. Онда есігімді ашып көрген жоқпын. Сондықтан да мен ешқандай медицинаға страховка ештеңе төлемеймін. Жанат Оспанов дәрігерлерге сирек қараламын дейді. Ол секілді адамдар аз емес. Мысалы, әрбір төртінші жетісулық сақтандырылмаған. Себебі сан түрлі. Бірі білмейді, енді бірі мән бермейді, ал енді бірінің төлегісі жоқ. Оларда міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне осы төлемдерді жүргізу қажет, және осы төлемдер үздіксіз болу керек.
Егер де олар медициналық мекемеге жүгінетін болса, соңғы 12 айдың төлемдері болуы тиіс. Бұл міндетті әлеуметтік сақтандыру заңының 5-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес Алматы облысының тұрғындарында қиыншылықтар пайда болды. Олар медициналық мекемеге келген кезде медициналық көмекті толыққанды ала алмайды. Мысалға, оларға егер де ол сақтандырылмаған азамат болатын болса, және жоспарлы профилактикалық тексеруден өтуі мүмкін, немесе скринингтік тексеруден өтуі мүмкін. Қажет жағдайда КТ немесе МРТ сияқты медициналық қызметтер қажет болуы мүмкін. Мұндай жағдайда сақтандырылмаған азамат бейінді маманның консультациясына және осы консультативті диагностикалық қызметтер дейміз, яғни КТ, МРТ, ПЦР болсын, соларға қол жеткізе алмайды. Кейбір адамдардың мәртебесі анықталмаған. Мамандардың айтуынша, олар үшін жұмыс берушілер жарна төлемей отыр. Бүгінгі таңда жұмыс берушілер қарызы 70 миллион теңгеден асады. Меған медстраховка төленеді, мен жұмыс орнымнан төленеді. Медстраховканы ылғида қолданамын. Қазіргі сәтте аяғым ауыр болғандықтан мен больницаға көп барамын. Сол себепті мен әрқашан қолданамын. Алматы облысында 1 миллион 600 мың адам сақтандырылған. Жарты жылдың қорытындысы бойынша 167 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражат тегін кепілдендірілген медициналық қызмет көрсету мен медициналық сақтандыру жүйесінің пакетіне аударылған. Айта өтсек, жыл басынан медициналық сақтандыру қызметіне 1050 азаматтан шағым түсіпті. Дені медициналық мекемелер қызметіне көңілі толмайтындар. Өте күрделі мәселелердің бірі, әрбір азамат өзінің сақтандыру мәртебесін тексере алады. Бұл fms.kz сайты бар бізде. Бұл үшін немесе сақтандыру бот телеграм арнасы бар. Өте ыңғайлы. Сонымен қатар қолдау 24/7 деген мобильді қосымша. 1406 бұл медициналық сақтандыру жүйесінің кол орталық нөмірі. Егер де қандай да шағым ұсыныс болса, тәулік бойы мамандар қоңырауыңызға жауап береді. Тіпті өзіңіздің қай медициналық орталыққа тіркелгеніңізді, қандай қызмет түрлерін алуға болатынын біле аласыз. Аялым Сансызбаева, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Облысқа сапармен келген ел үшін егілемін азаматтық штаб мүшелері жетісулық бақ өкілдерімен кездесті. Жетісу медиа алаңында өткен тілшілердің сауалына жауап беріп, вирусқа тосқауыл қою шаралары бойынша пікір алмасты. Мамандардың сөзінше, індетті тежеудің бірден-бір жолы вакцина. Қазіргі күні облыста 700 мыңнан аса тұрғын бірінші компонентін алып үлгерген. Ал жыл соңына дейін 12 жастан асқан балаларға арналған екпе елімізге келе бастайды. Бұл балаларға салуға рұқсат берілген жалғыз вакцина Pfizer. Денсаулық сақтау министрі өкілдері ақпарынша, ол алдымен жүкті әйелдер мен мектеп оқушыларына салынады. Екпені алу, алмау, атана еркінде деп атап өтті жұмыс тобы. Атананың келісімімен ғана, атана кәдімгі қолхат жазып келісім берген жағдайда ғана балаларға вакцина салынады. Атана бас тартқан жағдайда ол балаға вакцина салынбайды. Және де ол бала ешқандай мәжбүрлеу, керісіту, мектепке кіргізбеу фактілері болмайды. Алматы облысында өткен 9 айда сыбайлас жемқорлықтың 87 дерегі тіркелген, оның 68-і қылмыстық іске тікелей қатысы бар. 57-сі ауыр деңгейде жатады, ал 5-і аса ауыр. Бұл туралы бүгін департамент өкілдерінің рухани жаңғыру орталығында өткен жиында айтылды. Облыстық департамент басшысының бірінші орынбасары мәдениет саласының өкілдерімен кездесіп, қоғамдағы кеселді жою жолдарын талқылады. Ақпарынша, бармақ басты, көз қысты әрекеттің дені паралуға қатысты. Бұл бойынша өңірде 154 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылған, оның 20-сы бірқатар ведомстволардың бірінші басшылары. Айта кетейік, мемлекеттік сатып алуға мониторинг жүргізудің арқасында облыс бюджеті 7 миллиард 500 миллион теңгеге үнемделген. Ең басты адамның ішкі дүниесінде мәдениетін көзқарасын өзгерту бағытында жан-жақты осындай кездесу өткізіп келе жатырмыз. Бұның алдында да енді бақ өкілдерімен, жас қызметкерлермен TEDx форматта біздің өздеріңізге белгілі бейнероликтерімізді бірлесіп отырып жан жақты көрсету бағытында жемқорлықты болдырмау, нөлдік туризмге көшіру, келтіру бірлесіп біздің ақпараттық ағарту штабы бар. Осы бағыттағы жастармен бірлесіп отырып жұмысты жалғастырып келеміз. Жылыту маусымына дайындық жұмыстарын пысықтау. Шекара шебіндегі Райымбек аудандық төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлері өрт тілсіз жау, улы газдан сақ болыңыз акцияларын өткізіп жүр. Мамандар от жағу ережелерін түсіндіріп, иісті газдан уланудың алдын алу алғышарттарын ескертті.
Саладағылар осы уақытқа дейін аймақтағы 1113 тұрғын үйді аралап, 157 әлеуметтік осал топтағы отбасына көмек көрсеткен. Барысында пеш жағатындарын сылап, моржаларын тазалап берді. Сонда ауданда жыл басынан бері бір авто көлік өртенген. Мұндай жағдайды болдырмау үшін жол-патрульдік полиция қызметкерлерімен автокөліктердегі өрт қауіпсіздік ережелерін сақтай қатты профилактикалық шарасын өткізді. Темір тұлпар иелеріне жадынамалар үлестіріп, көліктегі электр сымдарын, ақаулықтарын жою жөнінде кеңес берді. Аудан аумағында 6619 үй тіркелген, оның ішінде 30 үй көп пәтерлі тұрғын үй болып саналады. Аталған тұрғын үйлердің барлығы дерлік қатты отын мен көмір жағуда. Бүгінгі күні аудан аумағында 614 дана көмірден шығатын улы газдан улануды анықтайтын датчиктер орнатылған. Осы 2021 жылға тағы да 78 көмірден шығатын улы газды анықтайтын датчиктерді сатып алу орнатуға 195 мың теңге бөлініп отыр жергілікті атқарушы органдарынан. Бокстан Алматы облысының жастар құрама командасы Жетсу кубогы турниріне дайындалып жатыр. Дәстүрлі халықаралық жарысқа 26 спортшымыз өнер көрсетпек. Жерлестеріміздің басты мақсаты командалық есепте жүлдегер атану. Жетсу кубогы халықаралық турнирі Талдықорғанда қазан айының 15 күні басталады. Облыс құрамасының боксшылары 13 салмақ дәрежесі бойынша шеберлігін сынайды. Бас жүлдеге негізгі үміткер былғары қолғап шеберлерінің бірі Жаслан Абдолда. 16 жаста екі рет Қазақстан чемпионатында топ жарған, Азия біріншілігі мен дүниежүзілік турнирлерде жүлдегер болды. Ендігі мақсаты Жетсу кубогын еншілеу. Осы Жетсу кубогіне алғаш рет қатысайын деп отырмын. Алғаш жаста чемпион боламыз. Дайындығымыз өте жақсы. Облыста сборда Сергеймен дайындалып жатырмыз. 63 килограмм салмақта жарысқа қатысам. Мақсатым осы Жетсу кубогында чемпион болып, алдыда келе жатқан Қазақстан чемпионатында тағы бір мәрте чемпион болу. Алматы облысының құрамасы күніне 2 уақыт 1,5 сағаттан дайындық өткізеді. Мөшек соғып, өзара жұдырықтасып, шеберлігін шыңдап жатыр. Жаттықтырушылар шәкірттерінің нағыз бабына келгендігін айтады. Спортшыларымыздың кем дегенде 2-3 алтын алады деп үміттенеді. Қазақстан чемпиондары, Азия қола жүлдегері, жастар бар қазір, соны қазір бәрін команданы Алматы облысын іріктеп, халықаралық турнирге дайындалып жатырмыз. Кубок Жетсу Қазақстан чемпионатының алдында халықаралық турнир бізге экзамен сияқты. Мында көреміз, 17 команда келеді Қазақстан. Бір 6-7 мемлекет келеді шетелден. И балаларды тексереміз. Мұндан тексеріп балаларды уже более-менее составта определить етіп Қазақстан чемпионатына дайындаламыз. Алматы облысы құрамасының дені еңбекші қазақ Қарасай Қаратал ауданы мен Текелі Талдықорған қаласының боксшыларынан жасақталған. Сәтін салса Жетсу кубогы халықаралық турнирінде жүлдегер атануды мақсат етіп отыр. Онда үздік шыққан жерлестеріміз келер жылдың басында өтетін ел біріншілігінде бақ сынайтын болады. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетсу телеарнасы. Әуесқой шағын футбол лигасындағы командалар арасында Талдықорған аймақтық турнир аяқталды. Бұл жарыс Жетісудың бас шаһарында бірінші рет өтіп отыр. Алаудо Паламанын Жас Отан жастар қанаты облыстық филиалы ұйымдастырған. Мақсат – тұрғындар арасында саламатты өмір салтын қалыптастырып, көпшілікті бұқаралық спортқа тарту. Бұл командалар әуесқой футболшылардан құралған, әрқайсысы түрлі салада еңбек етеді. Әйтсе де деңгейі кәсіби ойыншылардан еш кем емес, дейді мамандар. Барлығы да үлкен футболдағыдай, қатаң төрешілік, бейне бақылау жүйесі орнатылған. Шағын футбол спорты Алматы облысында жылдан жылға дамып келеді. Оған жастардың қызығушылығы соңғы уақытта күрт артып, ойын сапасы да өскен. Бұл турнирдің негізгі атауы дүйсенбілік футбол деп аталады. Турнирге қатысушы жастардың жас ерекшелігі 18-35 жас аралығын құрайды. Бұл сонымен қатар футболды өткізу жыл сайын жалғасатын болады. Жалпы жүлде қоры 600 мың теңгені құрайды. Бұның барлығы осы жастардың спортқа деген қызығушылығын арттыру және де қоғамдық жұмысқа тарту мақсатында ұйымдастырылып отыр.
Бір айға созылған турнирге 8 команда қатысқан. Олар өзара 2 топқа бөлінген. Осында тамаша дайындық деңгейін Талдықорғандық Q-Print командасы көрсетті. Облыс орталығындағы жарнама агенттігінің қызметкерлерімен жасақталған ұжым финалда Ескелді ауданының жігіттерінен басым түсті. Қорытынды есеп 5-2. Организаторларға үлкен рахмет, алғысымызды айтамыз. Осындай үлкен дәрежелі турнирлер өткізіп жатқандарына. Мына бұл жеңіс оңайшылықпен келген жоқ. 8 командалар арасында өте тартысты ойындар өтті. Соның арасында осы Ескелді аудандық командасына үлкен рахмет, осындай жақсы тартысты ойын көрсеткеніне. Жарыстың қола медалін Көксу ауданының Балықпи ауылынан келген футбол ұжымы иеленді. Турнирдің жеңімпаздары мен жүлдегерлері кубок, мақтау қағаздары және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қатар үздік қорғаушы, шабуылшы, қақпашы танылымдары бойынша мықтылар анықталып, сый-сияпаттар көрсетілді. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қадырахманов, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі түскен ақпараттар легі осы, жағымды жаңалықтармен жүздесеміз.